16-шылғы ұлт азаттық көтерілісі туралы мәселе. Бұл ретте Қазақ газеті және оның шығарушылары, алаш көсемдері Қазақтан жаппай тыл, яғни қара жұмысқа әскер алу туралы қаулыға қарсы шыға отырып, Қазақтан әскер алуды жақтады. 1916-шылы ақпан айында Бөкейханов бастатқан қазақ өкілдері Ресейдің қорғаныс министріне жолығып, онда біз Қазақтан әскер алуға қарсы емеспіз. Бірақ та Қазақты қара жұмысқа алып, зеңбіректің алдында қасап қып қыруға қарсымыз. Сондықтан да башқұрттар, қалмақтар, Кавказ халықтары сияқты Қазақтан жеке атты батальон, полк, құрама жасақталсын. Олар алдын ала әскери іске үйретілсін. Қолына қару берсін. Содан кейін майданға жіберсін. Башқұрдан, қалмақтан, Кавказ халықтардан бірде бір жер кем болса, мына біз кепілдік жауап береміз деген. Өйткені бұлардың алдына қойып отырған үлкен мақсаты Қазақ ұлты тәуелсіздік аламын десе, ол сол кездегі Ресей жеткен қару жарақтың тілін білмей, ол қалып құрық мен, шоқпар мен, пулеметке, зеңбірекке қарсы шығып туралып қалмасын деген ой.